Selametsizler ballar, barşanızga kayırlı gün. Bugün biz matematikalık savatlıktan ikinci nuskasının tapsırmalarını taldayık. Sonumen kettik birinci esep. Әмір дүйсенбі күні таңертең жүгіруді 1 километрден бастады. Ол әр күн сайын алдыңғы күнге қарағанда 255 метр артық жүгіріп отырса, онда жексенбі күні неше метр жүгіргенін анықтаңыз дейді. Енді бірінші күні 1 километр деді. Содан кейін әр күн сайын артылып отыратұғын артық жүгіретін жолы 255 метр деп тұр балалар. Біріншіні километрмен, екіншіні метрмен беріп тұр. Со жерге назар аударабыз. Одан ары қарайғысы оңай нәрсе. Километрді мен енді метрге айландырып 1000 деп алдым. Соны менен ары қарай бұл бізде арифметикалық прогрессия n-ші мүшесінің формуласын естеріңізге салып қояйын. Соны менен бізде a7 неге тең болады дегенді анықтасақ, бізде 2530-ға тең болады екен. Жауабы A. Екінші 3'ün 2003 derecesi, 2004 derecesi, yani 2006 derecesinin örneği, kosundularının örneği. 31'e bölgünde ne çıkadı deydi? Şimdi bana 3'ün 2003 derecesini kaydan tabamın deyip, vayımdamaya koyunuzdur. Derecenin kasiyetini bilseğinizdir, bu sizlerge şemişke şekkende boladı. Arğaray kettik. Sonumen bizde 3'ün 2003 derecesinin ortak eseli giretinde jakşanın aldını alıp kettik. Sonunda 3'ün 2003 derecesinin oranında 1 kaldı. 2004 derecenin oranında 3'ün 1 derecesi. O 3 bolat. 2006 derecenin oranında 3'üncü derecesi kalat. O 27. Sonumen arğaray bizde kelesi kanday ne boladı? 1 kosulgan 3 kosulgan 27. O bizde 31 keteng. 31 men 31'di kıskarıp tastaybız. Sonda cevabı bizde 2003 derecesi var. 3 degen şıgat eken. Cevabımız D cevabı sekiz. Келесі кітап сүресінде 4 алгебра және 3 геометрия оқулығы тұр. Оқушылар кездейсоқ 2 оқулық алды. Осы оқулықтардың біреуі алгебра, екіншісі геометрия болу ықтималдығын анықтаңыз дейді. Енді бұл ықтималдықтарға қатысты есептердің ішінде бір шама күрделі есептердің біреуі. Әрине жолын білсеңіздер еш қиындығы жоқ бұның. Сонымен бірінші біз нені анықтаймыз? Бірінші анықтайтынымыз 7 кітаптың ішінен, яғни біреу 3, біреу 4 қой, барлығы 7. 2 кітапты таңдап алудың қанша түрлі тәсілі бар? Соны анықтаймыз. Яғни ол бізде терулер формуласын білетін шығармыз деп ойлаймын. Білмесеңіздер естеріңізге сала кетейін. Сонымен 21 түрлі тәсілменен 7 кітаптың ішінен 2 кітапты алуға болады екен. Арғырай кеттік. Екінші қадамда бізде бұл 21 түрлі тәсілдің ішінде не болды? Бірдей кітаптардың екеуі де бірдей кітап болып қалуы мүмкін. Мысалы, бізде 4 алгебра бар ғой, да? Сен кездейсоқ 2 кітапты алдың, оның екеуі алгебра, екеуі де алгебра болып қалуы мүмкін. Немесе екеуі де геометрия болып қалуы мүмкін деген сияқты. Соныменен бізде алгебралардың шығу, алгебралардың болып қалу ықтималдығы саны 6 түрлі жағдайда кездеседі екен, ал геометриялардың екеуі де геометрия болып қалу саны 3 түрлі жағдайда кездеседі екен. Сонымен бұның барлығын біз жаңағы 21-ден азайтып жібереміз. Сонда ешқандай алгебра мен геометрияның ғана шығатұғын сандары 12 екен. Бізде жалпы сан 21 болса, 12-нің 21-ге қатынасы бізде 7-ден 4, яғни 3-ке қысқартып жібердік. Сонымен жауабымыз да. Келесі. Марат велосипедпен 28 километр жол жүрді. Бұл барлық жолдың 70% құрайды дейді. Енді мынау 5-ші сыныптың тақырыбында бар. Пайыз бойынша санды табу деген нәрсе. Алдымен пайызды санға айландырып аламыз. И содан кейін берілген санға бөлісе аламыз. 40. Енді екінші бағанда бізде B бағанда 48 деп тұрыпты. Демек B бағаны үлкен, бізде жауабы B. Келесі. Айнұр бірнеше сабын сатып алғысы келді. Дүкеннен балалар сабынның жарнамасын көріп,
Bir sabının bağası 125 tenge. Al balalar sabını 4 kesek satı üçün, yani bu yerde top satı üçün, optum satı desidir mi? 4 kesegi bizde 4 sabının yazı 350 tenge eken. Şimdi Aynur balalar sabının jarnaması boyunca 8 sabın, yani jeke satılım boyunca 8 sabın aldı deydi. Onda jarnamağa jarnamadagı sabınga karaganda jeke satıp algandagı sabın kança akça artık tölögönünü anıktabamız kerek eken. 16 sabın satıp alıp bolsun ya. Ne istedi eken? Karantin go. Ары карай кеттік. Енді бұл жерде ең алдыменен 125 теңгеден 8 сабын қанша деген тауып аламыз. Содан кейін 8 сабынның 4-теуі 350 теңге болса, 8-і әрине 700 теңге ол бізге белгілі. Сосын бір-бірінен азайта саламыз. 300 теңге екен, е? 300 теңгесін теке артық жіберді. Жауабы С. Келесі. Сүретте Әсеттің қызмет істейтін мекемесінің жұмыс уақыты көрсетілген. Әсеттің әр аптадан неше сағат жұмыс істейтінін табыңыз дейді. Жақсы табайық. Бізде 8-ден 18-ге шейін 10 сағат әрине. Сонымен 8-ден 17-ге шейін 9 сағат. 12:30-дан 14:30-ға дейін 2 сағат. Үзілі сол енді. Әбеті болу керек. Сол әбет бізде 5 күнде де әбет бар деген сөз, е? Демек 2 сағаттан 5 күнде 10 сағатты біз жалпы жұмыс уақытынан азайтып тастаймыз. Сонымен 39 А жауапқа сәйкес. 7-ші тапсырма. Берілген биномның 5-ші мүшесін табыңыз дейді. Енді бұл 5-ші мүшесін табу үшін мен сіздерге мынандай бір үш бұрышты кестені ұсынамын. Бұл формуланы табу үшін. Енді бұл арқылы мен қазір есепті шығарып көрсетіп берейін. Берілген тапсырмамыз бізде мына түрде болды. Енді осы жерден назар аударыңыздар. X-тің 5-ші дәрежесі, 4-ші дәрежесі, 3-ші дәрежесі, 2-ші дәрежесі, 1-ші дәрежесі, сосын ең соңғысында X жоқ. Ал енді соңғысынан алдыға қарай аның дәрежесі кеміп отырады. Соған назар аударамыз. Біріншіден, енді бұл жерде ең қиыны сіздерге 6, 15, 20, 15, 6 деген коэффициенттер қайдан келді дегенге назар аударсаңыздар, ол бізде жаңағы мына сызбамызда кестемізден келді. Осы кестені біз пайдаланамыз осы жерде. Осы жердегі көбейткіштердің алдындағы коэффициенттерді осы жерден алып отырмыз. Яғни ең бірінші коэффициент әрине 1 болып тұр. X-тің 6-шы дәрежесінің алдында. Екінші коэффициентіңіз 6, 15, 20, 25 сөйтіп кете береді екеміз. Енді бұл кестені қалай құрамыз, ол туралы соңына айтып беремін. Енді қазір сіздерде X қосылған A деп тұр. Егер де X қосылған A болған кезде кез келген дәрежесіне барлық таңба қосу, яғни плюс таңбасымен кетіп тұр. Енді минусқа байланысты мен бір тапсырма көрсетейін, алда кездесіп жатса қиналмай сіздер шығару үшін. Мына тапсырманы шығару керек болды бізге. Енді осы жерден бірінші есепке қарап отырсаңыздар, ең алдыменен бірінші мүшенің 6-шы дәрежесі жазылды. Демек бізде де дәл солай X-тің 5-ші дәрежесі жазылады. Ең соңына соңғы мүшенің, яғни екінші мүшенің 5-ші дәрежесі жазылады. Сонымен ортадағы мүшелер туралы коэффициенттерді мына жерден қараймыз қазір біз. Осы жердегі 5-ші дәреженің коэффициенттерін осы жерден тауып аламыз да, ең жазамыз біз. Мінекей. Айтқанымыз бойынша біз коэффициенттер мен жаңағы дәрежелерді орнына қойдық. Енді X пенен А-ның қалған дәрежелерін қалай жазамыз дегенде, осы жерде әрбір коэффициенттің соңына X-тің дәрежелерін 5-тен бастап кемітіп жазып отырасыздар. 5-ші дәреже жазылды. Енді минус 5-тің артына X-тің 4-ші дәрежесі, 10-ның артына 3-ші дәреже, минус 10-ның артына 2-ші дәреже, плюс 5-тің артына 1-ші дәрежесі жазылады. Ал енді минус A 5 дәреженің маңында ештеме жазылмайды. Кеттік ондай болса.
Енді дәл сол сияқты келесі қадам бізде А-ның дәрежелері. Ол жаңағында бізде соңынан алдына қарай кеміп жазылады. Мінекі көріп отырсыздар. Сонымен бізде айтылып отырған нәрсе шықты. Енді осы жерде таңба туралы айта кетейін. Минус болған кезде минус бен басталады дағы, содан кейін таңба кезектесіп отырады. Минус плюс минус плюс минус плюс болып. Яғни А-ның алдында минус болып тұр. Енді А-ның дәрежесі тақ болған жердің барлығында бізде минус келіп отырады. Енді кесте туралы айта кетейік. Кестеден бұрын бізде не еді? Өзімізге не керегін тауып алайық. 5-ші мүшесі деді ғой, а? Яғни өз есебімізге оралайық. 5-ші мүшесі болса, 5-ші мүшесін іздейік енді. 5-ші, 1-ші, 2-ші, 3-ші, 5-ші мүшесін таптым мына жерде екен. Яғни бізде B жауабына сәйкес келіп тұр. Енді кесте туралы айта кетейін. Бұл кестені қалай құрамыз? Ең төбесіне 1-ді жазасыз, одан кейін соның екі жағына тағы да 1-1 деп жазасыз. Сол 2-1-дің қосындысын ортасына жазасыз. Дәл сол сияқты 2 шетіндегі санның қосындысын астындағы жолдың ортасына жазып отырасыз. Сөйтіп келесі сандар шығып отырады. Кестені құру тәсілі осылай. Сонымен келесі есебімізге өтсек, құрылыс кәсіпорны 3 фирманың біреуінен 40 текше метр тақтай алуы керек. Кестені пайдаланып, тақтайдың ең арзан болған бағасын жеткізумен бірге анықтаймыз. Бірінші X фирмасында 18 теңге есебімен дейді метр квадрат екені. Жақсы, 40 квадратымыз бізде 720 теңге болады екен, екіншісінде 840 теңге болады екен, үшіншісінде 760 теңге болады екен. Енді біріншісі бізде ешқалай жеңілдіктері жоқ екені, яғни бұл жерде жеткізу ақшасын қосып береміз, соныменен 751,2 теңге. Екіншісінде бізде 700 мыңнан асса, жеткізу ақшасы тегін. Бізде 840, демек жеткізу бізде қосылмайды, 840-тың өзі қалады. Үшіншісінде бізде 900 мың теңгеден асқан кезде жеткізу тегін дейді, бізде 900 мыңға жетпейді, демек жеткізуді қосамыз. Сонымен 785,2. Бізде ең арзаны әрине бірінші X фирмасыныкі. А жауабы дұрыс. Келесі. Ойын кубигінде 4-тен аспайтын ұпай оқиғасының ықтималдығын анықтаңыз дейді. Енді ойын кубигін білеміз, 4-тен аспайтын ұпай болу үшін онда тек қана ең үлкені 6 ұпайға дейін, яғни 6 жағында 1 2 3 4 5 6 деген ұпайлар бар, иә? 4-тен аспайды деген сөз 4-тің өзін қоса алып отыр деген сөз. 4-ке тең болуы мүмкін, бірақ асып кетпеу керек. Яғни 4-тің 6-ға қатынасы 3-тен 2 бізде бір жауап. Сонымен 10-шы тапсырма. Сандар белгілі бір заңдылық бойынша орналасқан, сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз дейді. Енді бұл жерде заңдылық қандай дегенде, так, 3-ке 2-ні қосамыз, 5, оны 3-ке көбейтеміз, 15 болады. Дәл сол сияқты 4-ке 7-ні қосамыз, 11, оған 3-ті көбейтеміз, 33. Сөйтіп ары қарай 5 пен 8-ді қосып, 13-ті 3-ке көбейтіп, 39 шығарып аламыз. Жауабымыз да. 11-ші тапсырма. Азат Бақыт, Тархан Мұрат, Дияс, Ермек бір реттен ойын кубигін лақтырған дейді. Олардың алған нәтижелері 1-ден 6-ға дейінгі әртүрлі болды. Азаттың алған ұпайы Бақыттан 2 есе, Дарханнан 3 есе көп дейді. Мұраттың ұпайды Диасқа қарағанда 4 есе көп. Ермектің ұпайын табыңыз дейді. Жарайды, алдымен біз ойыншылардың атын жазып алайық, соған сәйкес олардың ұпайларын екінші қатарға жазып қояйық. Енді бірінші Азаттың ұпайы дейді, Бақыттан 2 есе, Дарханнан 3 есе дейді. Енді бұл жерде 1-ден 6-ға дейінгі сандардың ішінде біреуінен 2 есе, біреуінен 3 есе артық болатын жалғыз ғана сан ол 6.
2 men 3 ge baylanıştı. Demek azattıkı 6 degen söz. Onda bolsa bizde bakıttan Darhan menin bakıttıkı 2 men 3 bolup tur. Endi Murat Diyas'a karaganda 4 esе artık dep tur. Demek bu yerde Murat'tıkı 4, Diyas'tıkı 1 eken. Ermek onday bolsa, arine 5 bizde. Sonmen cevabımız bizde D bolar. 12-ci tapsırma A jäne B sandarının kvadratlarının kosundusu osu sandardın kosundusunun kvadratına teng deydi. Teng dep berilip tur. Berilgen boljamdardın kaysısı durus ekenin tabıñız deydi. Kez kelgen A jäne B üşin orındaladı deydi. Joq, durus emes, orındalmaydı. A jäne B sandarının eş kaysısı üşin orındalmaydı. Orındalıp kalmı mümkün. Şimdi mınanday birden şeşuin jasalayın. Kvadratlar. A men B'nin birevi kandaydı 0'ge teng bolğan kezde, bul jerde bizde örnektin eki jağından teng şamalar şıqadı. Demek bizde E jawabı durus. Keminde birevi 0'ge teng bolu kerek. 12-ci tapsırma. Barlıq tekşelerdin qarama qarşı jaqtarındağı nükteler sanının qosundusu ünemi 7 boladı degen erejege süyünüp surettegi oyun süyöktörünün oyun tastarının bergi jağındağı qarama qarşı artkı jağındağı nükteleridin sandarının qosundusun tabadı ekemiz. Bir jağında bir bolıp tur degen söz. Demek ar jağında 6, 1, 5, 4. Yani kospular 7 bolu kerek bizge. Sonra bunlardı kosa salamız. Eş kıyındığı jok 16 degen cevap tavuk oladı ekemiz. Sonmen 14-ci tapsırma. Jäşikte 70 şar jatır. Olardın 20-sı kızıl, 20-sı jasıl, 20-sı sarı, kalgandarı ak pen kara. Bir tüstü 10 şar suurup alu üşin kem degende neşe şar suurup alu kerek. Endi eñ soñındağı aq pen qaradan biz tolığımen alamız 10 şardı. Sosun bul jerde eñ tiyimsiz jağdaydı qarastıramız qoy. Sodan keyin sende ər qaysından qalğan ekeuinin 9'dan 9'dan alasın. Endi eñ soñ 3'üsinden 10 şar alasın. Sonda sende mindetti türdi түстөрү бирдей 10 шар колунда бар болот. Яны барлыгы жалпы бизде 38 шар. А жооп турсуз. 15-чи тапшырма эсептеңиз дейди. Энди буну эсептейик. 48 дегенибиз 16 менен 3'түн көбөйтүндүсү. 16 дегенибиз 2'нин 4 дарежеси. 27 3'түн 3 дарежеси. Алдындагы 1 3 менен 3'түн 4 дарежеси болуп кетет. Сонун жооп 6 чыгат. Енді бір шаршының ауданы 1 сантиметр квадрат деп алып деді. Сызбадағы үш бұрыштың ең кіші қабырғасының ұзындығын анықтаңыз деді. Ең алдымен мен бұны шешу үшін бұл сызбамды былай қоршап алайын. Енді сыртындағы тік бұрышты үш бұрыштардан пайдаланып мен солардың катеттерінің ұзындықтарын белгілеп санап жазып алайын. Содан кейін Пифагор теоремасы менен олардың гипотенузаларын анықтай саламын. Есеп түсінікті деп ойлаймын. Бізде берілген жауаптардың ішінде бізге керекті жауап жоқ екен. Жауабы түбір астында 50 немесе 5 еселенген түбір астында 2. А жауабында 2 мен 5-тің орны ауысып кеткен сияқты. 17-ші. 3-тің 1000 дәрежесі саны қандай цифрмен аяқтайтынын анықтаймыз дейді. Алдымен 3-тің дәрежелерін тауып алайық біз. Енді осы жерде қарап отырсаңыздар, 3-тің 1-ші дәрежесі 3 және 5-ші дәрежесі 3 пен ақырласып тұр. Яғни бізде уже период басталды деген сөз. 4 дәреже бір период болып тұр деген сөз, осы жерде. Яғни әрбір 4 дәрежеден кейін соңғы цифрлар қайталанады. Сонымен бізде 1000-ді 4-ке бөлсек, 250 ешқалай қалдықсыз бөлініп тұр. Демек 4-ші дәрежедегі жауабы D-ға сәйкес. 1 мен ақырласады. 18-ші есеп. Жәшіктегі 8 парақшада мынандай цифрлар жазылған: 25, 22, 51, 34, 43, 44, 58 және 75. Қарамай бір парақшаны алып шыққанда, ондағы цифрлардың қосындысы тақсам болу ықтималдығын қандай дейді? Жақсы, ең алдымен цифрлардың қосындысы тақсам болатын сандарды тізіп жазып алайық.
Yani 25, 34, 43, 58 ya. 7, 7, 7, 13. Onların barlığı bize 90. Al endi kalgan 22 jupsan bok boladı. 51'de jupsan boladı. 44'te jupsan, 75'ten 12 ol da jupsan. Demek onlar da almaymız. Sonra bizde 4 san, barlığı bizde 8 san. 4'ün 8'ge katnası 2'den 1. Bizde D cevap. 19. tapsırma. Nazerke Meruvert, Alihan Jandos Bauırjan bir-birimen kol alısıp amandastı. Olar neşe ret kol alısıp amandaskan tabınız dedi. Bizde 5 kişi eken, jarayt 5 kişiye 5 burç sızıp koyayın dağı. Jeke-jeke ademilep attarın jazıp koyayın. Endi birinci Nazerke'den bastayık. Tizimnin basında turgandıktan ne? Nazerke 4 öwmen de amandasadı. Енді Мерует пен Назерке амандасып қойды. Демек Мерует басқа үшеуімен амандасады. Ал енді Әлихан бізде қалған екеуімен амандасады. Жандос жалғыз Бауыржанмен амандасады. Бауыржанмен елдің бәрі амандасып болған, ол ешкімен амандаспайды деген сөз. Сонымен қол алысулардың саны бізде 10 болады екен. Жауабымыз А. Екінші мынандай бір формуламен де шығаруға болады. Бізде N, яғни 5 кісі болып тұр. 5-ке 4-ті көбейтеміз 20, оны 2-ке бөліп жібереміз 10. Бұл негізі нақтылы өзінің формуласы. А, жауап мен қате жазып қойдым мына жерде. Көшіре салғам. А, жауабы дұрыс. 10-ның 2018 дәрежесінен азайтыпты. 2-нің 2018 дәрежесі саны дейді, 2-нің ең үлкен қандай дәрежесіне бөлінетінін анықтау керек екен. Қалдықсыз бөліну керек бұл жерде. Сонымен кеттік ары қарай. Оның 2018 дәрежесін 5-тің 2018 дәрежесі мен 2018-дің 2-нің 2018 дәрежесіне бөліп жазып алдық. Содан кейін 2-нің 2018 дәрежесін көбейткіш ретінде жақшаның алдына шығарып алдық. Енді осыны біз 2-нің 2018 дәрежесіне бөлсек, әрине мына жерде қысқарып кетеді тағы, сонымен келесі өрнек бізде шығады. Яғни жауабы бізде болады С. Сонымен бүгінгі математикалық сауаттылықтан талдауымыз ақырласты. Тапсырмалардың ішінде түсінбей қалған жерлеріңіз болса, комментарийға жазамыз. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.